Армысыздар, жетсу арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурдаудармада Айгүл Жұмаш қызы қымбатты көрермен бүгін көретіндеріміз. Өткен жылға өкпе жоқ, ауқымды инвестиция тартылып, іргелі ірістер атқарылды. Аудан әкімдерінің есепті кездесуі Ақсу, Кербұлақ, Ұйғыр, Нарынғол ауданында да өткізілді. Қайырымдыдан шарапат, Лепсі аймағында кәсіпкер мүмкіндігі шектелген балалар үшін екі бірдей оңалту сыныбын ашып берді. Арнайы специалистеріміз бар, психолог, дефектолог, логопед. 9 ақпан Мұқағали Мақатаевтың туған күні ақынды еске алып, жырларын жарыса оқитын кез. Дәстүрлі шаралар тізбегі өңірде басталып кетті. Кез келген адам Мұқағалидің өлеңінен өзінің өмірін табады. Әкімдер есебі жалғасуда. Бүгін 2019 жылға атқарылған жұмыстар бойынша Ақсу ауданының әкімі Есім Базарханов есеп берді. Қорытынды жиынға облыс әкімі Амандық Баталов арнайы барып қатысты. Қоғамдық қабылдау өткізіп, тұрғындардың талап тілектерін тыңдады. Ақсуда ағарка пайда болыпты. Аудан арқауы қан сауыты жаңғырғалы жасалған көп игі істің бірі. Қызылша саласы жанданғалы, халықтың да жергілікті биліктің де беті ашық. 2019 жылы 100 мың тоннадай өнім жинады. 2019 жылы 2850 гектарға қылша себілді, одан 97 мың тонна өнім алынды. Биылға жоспар 3200 гектарға 127 мың тонна бізге жоспар. Сол жоспарды Сарқан таудан, Алакөл шаудан болып бірігіп, біз орындап 250 мыңнан астам біз қылшаны заводты қамтамасыз ету керекпіз. Амандық Баталов ақсулықтар мүмкіндігін біледі. Зауыттың да қуаты 350 мың тонна. Тәтті түбір ауқымын ұлғайтып, үш аудан биыл 250-270 мың тонна өткізсеңдер деп құлшындырды. Жалпы әкімнің Ақсуға ықыласы ерекше. Қызылағаш тағдыры табыстырған, қызылша туыстырған аудан. Барлық ауданға дұрыс қараймын ғой, но Ақсу ауданына ерекше. Осы жерге асығып, сағынып келемін. Әкім Алматы облысының дамуын ақсулықтар үлесін айтты. Қызылағаш оқиғасында жадыда жаңғыртты. 10 жыл толады. Лайықты еске аламыз деді. Аттас Платина жайына да тоқтады. Неше жыл тұрды. Біз үкіметке барып, соның бәрін айтып, мәселені шешіп, қазір міне уже жұмыс қалды практически. Уже идет заполнение. 11 миллион кубов уже су жиналды. Барлығы проектный мощность 45 миллион кубометр. Енді астында өздеріңіз білесіз 7000 гектардай суармалы жер жатыр. Соған біз жергілікті бюджеттен қаржы бөліп, уже құжаттарын не сараптамадан өткізіп, проектный сметный документация, экспертиза жасап, үкіметке уже ұсыныс жасап қойды. Ақсуда 700 мың гектардай жер бар, аграрлық мақсатты. Тексеріп, түгендетіп жатыр. 56 мың гектардай пайдаланусыз жер анықталыпты. Тиімді қолданысқа енгіземіз дейді Есім Базарханов. Ақпарынша 111 каналдың 91-і биыл жөнделмек. Жаңа жобаларында таныстырды. 20 мың ұсақ басқа бордақы алаңын ашқызбақ, құрақсуда балық ұрығын көбейтпек. Жалпы Ақсуда бизнеске бетбұрыс басталды. Бір Баққон кооперативі тәулігіне 3000 тонна сүт өңдейтін зауыт салды. Баққон мектеп зауыты ашылды. Ақсу ауданы Суықсай ауылында бүгінгі күнде таза сүттен өзіміздің сүттен таза натуралды өнімдер шығарып отырмыз. 17 өнім шығарамыз. Құрт, қаймақ, сарымай. Сүттің өзі екі түрі бар, сармайдында екі түрі процентіне байланысты, әрімшік болып келеді, жаңағы сүзбесі бар. Қазір кезде осы Ақсу ауданымызда ғана өзі сатылымында мектептерді жаңағы тендер арқылы алып, жаңағы біз сүтпен қамтамасыз етіп жатырмыз бүгінгі күнде. Тоғытері Ақсу байыппен дамып келеді. 2019-да жалпы ішкі өңірлік өнім 70 миллиард теңгені құрады. Аграрлық сектор табысы 35 миллиард. Құрылыс, білім, денсаулық, әлеуметтік сала беталысы да оң. Соңында ақсулықтар Баталыпқа алғыс айтты. Ілияс Жансүгіровтің тойы қолдауымен жақсы өтті. Сан жұмыс атқарылды. Құлагер ақын Ілияс Жансүгіровтің 25 жылдығы өтті. Біз бұған ризамыз. Бұл деген ақынға деген құрмет,
ақынға деген, елге деген құрметтеп білем. 22 адам 30 шақты сұрақ кездесуде, соңынан қоғамдық қабылдауда қойылды. Жалқы да, жалпы да мүддеде. Ауруханаға тұрғын үй шаруашылық бөліміне шағым түсті. Әлеуметтік мәселелер бойынша жылап кіріп, күліп шыққандар бір төбе. Әкім әрбіріне жауап берді, жауаптыларды біраз тұқыртып алды. Бас дәрігерді жұмыстан шығаруға қатысты дау-дамай да көтерілді. Амандық Қабасұлы аққарасын алдағы аптада анықтауға уәде берді. Сапар барысында әкім Есмұрат Сейхімов атындағы мектеп-интернатына да соқты. Тозған ғимаратын күрделі жөндеуден өткіздіртіп бергентін жаңаға бергісіз. 300 орынға арналған мектеп, және 81 орынды мектеп жандағы интернатымыз бар. Сонымен бірге бұл мектеп ресурсты орталық, яғни трек мектеп болып табылады. Мектеп жандағы интернат 81 орынға арналған болса, бүгінгі күні толық 81 бала қамтылып отыр. Оның 25 оқушысы ата-аналары базда мал шаруашылығымен шұғылданатын отбасының балалары. Мектеп шәкірттерінің 30-ы облыстық, 80-і сырттай білім байқаулары мен спорт жарыстарының жеңімпаздары. IT саласына да Антық Шопан балалары бар. Біздің бұл робототехника факультетіне қатысып жүргенімізге бұл 3-ші жыл. Біз бұл IT сынында көптеген роботтарды құрастырамыз. Көптеген өзіміздің осы мектеп қабырғасындағы білім көкжиемізді одан әрі шыңдайтамыз. Мысалы, мына роботтардың барлығы өз қолымыздан шыққан, осылардың барлығы мінекей қозғалады өздері де. Бізді өте қатты қызықтырады бұл. Әкім әке-шешелерінен алыста жүрген талантты балаларды мейірлене сүйді, арқаларынан қақты, жатын орындарын көрді, жағдайларына қанықты. Ұлтым орыс болса да қазақ тілін күшті меңгергем. Осы мектепте оқып жүргеніме 2 жыл болды. Өзімдей 3 орыс, 2 неміс баласы бар, соларға қазақ тілін үйретем. Бұл мектеп-интернат озық көрінеді. Мұражайы, жылыжайы, моншасы бар. Амандық Ғабасұлы қуанды. Тыныс тірлігін облыс көлемінде насихаттауға тапсырма берді. Гүлжанат Мақұлжанова, Жаслан Шымкенте, Жетісу телеарнасы. Райымбек ауданында 2019 жылы әлеуметтік нысандарды салуға 5 миллиардтай теңге бөлініпті. Бұл қаржыға халыққа қызмет көрсету орталығы, прокуратура ғимараты сынды нысандар құрылысы басталды. Аймақ туризмді дамытуға да қолайлы қазір. Аудан орталығында 5 туристік нысан жұмыс істейді. Келер жылы тағы үшеуі іске қосылмақ. Бұл жайлы аудан басшысы есептік жиында айтты. Райымбек ауданының жеке аудан боп құрылғанына 2 жыл. Осы аралықта ауқымды жұмыстар атқарылды. Аудан орталығы Нарынқұл ауданына қарасты елді мекендерге жаңғырып, қайта жаңғырды. Барлық сала бойынша қажетті жұмыстар қолға алынып, атқарылған істер бүгінгі күнде оң нәтижесін көрсетуде. Мал шаруашылығы өнімдерінің көлемі 16.8 миллиард, егін шаруашылығы 3.4 миллиард теңгені құрап, 2018 жылмен салыстырғанда өнім көлемі 4.6 миллиард теңгеге артып, нақты көлем индексі 103.8%-ға жетті. Райымбек ауданы мал өсіргенге қолайлы аймақ. Қазіргі таңда бұл жерде мал шаруашылығымен 2094 шаруа қожалығы айналысады. Өңірде 52 мың бас ірі қара, 239 мың ұсақ мал бар. 2019 жылы 100 тонна ет өнімдері экспортқа шығарылыпты. 6 мың гектар жерге отырғызылған картоптың әр гектарынан 208 центнерден өнім алынған. 2020 жылы 12 мың тонна бірінші екінші репродукциялы картоп тұқымын 3 мың гектар жерге отырғызуды жоспарлап отыр. 47 жас кәсіпкерге 23.7 миллион теңге мемлекеттік грант берілді. Жұмыссыз ретінде 1400 азамат тіркеліп, 932 азамат тұрақты жұмысқа орналастырылды. 114 адам қоғамдық жұмысқа жіберіліп, оның 59-ы тұрақты жұмысқа қабылданды. Қазіргі таңда аудан орталығы үлкен құрылыс алаңына айналған. Былтыр 4,18 миллиард теңгенің құрылыс жұмыстары атқарылды. Атап айтқанда аудан әкімдігі, сервистік әкімдік, республикалық бағыныстағы мемлекеттік мекемелердің жаңғырту жұмыстары аяқталды. Облыс әкімі Амандық Баталовтың қатысуымен пайдалануға берілді. Қай салада да ілгерілеушілік байқалғанымен қордаланған мәселелер бар. Ол жайлы есепті кездесуде аудан басшысы да тұрғындарды айтты. Аудандық әкім есебінде айтылған мәселенің бірі Қарасаз ауылындағы өнер мектебі 1962 жылы қабырғасы қаланған, тек 2006 жылы ғана күрделі жөндеу жұмысы жүргізіліпті. Саман керпіштен қабырғасы тұрғызылған оқу ордасының бүгінгі жай-күйі мынандай. Жылдағы ағымдағы жөндеу жұмыстарын біздің өзіміздің мектептің ұстаздары мен тек қызметкерлері өз күшімізбен жасап жүрміз.
енді қазіргі күндері мына едендердің бәрі тозып, шіріп, жөндеуге мүмкін болмай тұр. Біздің мысалы екі кабинетіміз қазір бұл күндері жауып қойдық. Себебі жаңаға полдарды шіргендіктен біз полдарды ашып тастадық. Ол жерге сабақ оқуға мүмкіншілік жоқ. Ал бұл жерге қайтадан күрделі жөндеу жұмыстары жүргізгенмен нәтижесін бермегендіктен жаңа өнер мектебін, типтік деңгейдегі өнер мектебін салуға біз ұсыныс айтып отырмыз. Халық көтер айтқан тағы бір мәселе аудан орталығында халық банкоматының жоқтығы. 4000-нан аса адам жалақысын кеген ауданына барып алады. Ол жаққа барғанда да банкоматта ақша болу болмауы неғайбыл дейді нарын қолдықтар. Райымбек ауданында 42 мың халық бар. Оның ішінде бізде осы банкоматты тұтынатын 4000-ға жоқ жаңағы бюджетін мекемелерде істейтін зейнеткер кісілеріміз бар. Жаңағы жолға кететін, таксиге кететін қаржы мысалы бір бағытқа баратын бір адам 2000 теңгемен барып келеді. Сондықтан ол жерге барғанда очередь болады. Сол осы мәселені шешуге атсалысып көмектессек. Ұсыныстарыңыз жасасын, ары қарата енді ол жасалынатын нәрсе деп ойлаймын. Халық банкіні онда әрине банк керек, барғаннан кейін жалғыз халық банк емес, басқалармен сөйлесіп, ол жұмысты да былай жылжытып көрейік орнынан. Депутаттарымыз бар мына облыстың, бұл кісілер де шығу керек. Жан жақтан шықсақ бірдеңке болып қалар. Жиын соңынан облыстық мәслихат хатшысы Сұлтан Дүйсенбінов қоғамдық қабылдау өткізді. Жүздесуге 8 адам тіркеліпті. Олар көше жолдар, мектеп құрылысы, су тапшылығы сынды бірқатар проблеманы көтерді. Мәселен Айдос Қабылбайұлы Қызылшекар ауылының тұрғындарының аманатын арқалай келіпті. Ауыз суда төртілік малдың да су ішетін көз, бірақ көз бар, бір құдық. Тіпті ол тоқтап қалған кезде теке шекара бекетіне баруға мәжбүр боламыз. Ал жазды күндері мал төрттілік малымыз суға жете алмай, бүкіл ауыл-ауылды қаңғып, кейде жоғалып та кетіп жатады. 282 түтін бар. Кейбір кезде, мысалы, ауылымыздан жастарда, келіп ауылдан қайтадан қайтқысы келетін жастар көп Алматыдан. Бірақ оған шаруашылыққа жаңа су көзі өте қиын. Егер бір су мәселесі шешілетін болса, бізде шаруашылық жанданып керемет күй кешетін еді. Осы су мәселесіне көңіл бөлсе дейміз. Аудан тұрғындарының өтініш тілектерін тыңдаған мәслихат хатшысы жауапты мамандарға нақты тапсырма берді. Алда атқарылар жұмыстардың да ауқымды екенін атап өтті. Медет Жұмабай, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Қарадала өңірінің халқы үшін ақжол тайға бар. Алдағы бір екі айда Шонжа ауылында дене шынықтыру сауықтыру кешені пайдалануға беріледі. Қуаттылығы 35 мың тонналық жаңа құс фабрикасы мен 3 жылыжайдың құрылысы да биыл басталады. Алдағы 12 айда атқарылар жоба жоспарлар бүгінгі аудан әкімінің есебінде айтылды. Шухрат Нұрахунов жергілікті халықпен кездесіп, есептік кезеңді қорытты. Кәмшат Мұхамеджан тыңдап қайтты. Қарадала өңіріндегі былтырғы басты жетістік табиғи газ. Ауданға көгілдір отын келіп көпті қуантқаны анық. Бүгінгі таңда 350 тұрғын көмір тасып, от жағу машақатынан құтылған. Ауданды газдандыру жұмыстары қарқынды. Өткен жылы бұл шаруаға 3 миллиард теңге жұмсалған. Ал биыл Шонжыдағы мектеп, емханасында бюджеттік әлеуметтік нысандар көгілдір отынға қосылады. Қалжат ауылына дейін газ желісін тарту жоспарда бар. Газ қосылды, 30 октябрьде қосып берді. Өте жақсы, қазір мен қуанып жүрмін. Кәртегінде бізге көмір қалаған орында газ дегеніңіз сонда жақсы, үкіметтің жақсылығын көріп отырмыз. Қарадала өңірінің негізгі дақылы жүгері. Қазір дала аруын күтіп баптау, сақтау жұмыстары жақсы жолға қойылған. Сұранысты арттыру үшін биыл құс фабрикасы іске қосылады. Отан Green Food пен Прима құс кешендері жұмысын бастаса 1200 жаңа жұмыс орны дайын. Мұндағы жергілікті халықтың негізгі кәсібі бау-бақша. Нәсібін жерден терген ағайын өткен жылы 623 гектарға бақ отырғызыпты. Өнімдерін көршілес Ресей мен отандық нарық тұтынып отыр. 300 мыңдай жаңа сорттардан шығарған көшеттерді, жеміс көшеттерді осы Алматы облысының халқына тараттық. Ол жерде әртүрлі жақсы жаңа сорттар бар. Мысалы Шабдалдың Орион, Фантазия деген жаңа сорттары, ол дүниеде рынокта жақсы өзінің орындары бар. Е, абрикостыңда осы Москвалар жібергенде базарды ұстайтын жаңа сорттар бар. Сол сорттарды біз өсіріп жатырмыз. Соны қазір көбейтіп халыққа таратып жатырмыз. Туризм осы өлкенің басты саласы. Құз жартасты шарын шатқалы әйгілі ыстық су аудан аумағында. Тиісінше қазынаға түсетін қаржының да дені аталмыш бағыттан келіп отыр. Қазіргі таңда 51 демалыс орны бар. Өткен жылы 71 мыңнан аса туристке қызмет көрсетіпті.
2010 жылы негізгі капиталға тартылған инвестициялық көлемі 12 миллиард тенге болған болса, 2020 жылғы 25% өсімен 15 миллиард тенгеге дейін жеткізу жоспарлануда. 2019 жылдың басында бюджеттің шығыс бөлігі 8 миллиард 627 миллион тенге құраған болса, жыл соңында 11 миллиард 80 миллион тенгені 80 миллион тенгеге ұлғайған. Жылдық жұмыс жаман емес, десе де кей сала кенжелеп тұр. Алты ауылда ауыз су тапшы. Тағы 14 елді мекендегі емдеу мекемесіне күрделі жөндеу қажет. Аудан орталығы Шонжыдағы халыққа қызмет көрсету орталығының ғимараты әбден тозған. Ауыл аралық, ауыл ішілік жолдар жөнделсе дейді тұрғындар. Әкім есебінде өзге де мәселелер айтылды. Жер тұрғын салығы жер беру мәселесі көтеріліп отыр. Жекеменшік жер беру мәселесін білемін. Пока инженер коммуникациялық жүйелер жасалмай жіберме айтқан деген. Алайда ауылдағы елдер қазір осы мәселеге байланысты қатты қиналып осы мәселесін шешілмейтін жағдайда жөнінде қазір бағыны осы мәселелерді көтеріп айтып отыр. 5338 адам кезек тұр. Бұл мәселе көп жыл болды шешімде жатып. Әрине әр ауылға барғанда сол мәселені көтереді. Бір шетінде ренжиді. Неге мына мәселе әлі шешілмейді? Неге сұрамайсыздар? Соңғы осы облыс басшының алдында біз мен есеп бергенде бірлік жылы желтоқсан айында осы мәселені көтерген. Облыс басшысы Аман Габаш қолдады, көмектесейік деп айтты. Әрине ол шешім қабылданғаннан кейін оған енді жұмыс жасауымыз керек. Аудан басшысы есебін Жеңіс Тұяқовта тыңдады. Облыс әкімінің орынбасары аймақта биыл қолға алынған жұмыстарды таныстырып өтті. Кейін Қарадала өңіріндегі олқылықтарды тізді. Бала өлімі көбейген, өткен 12 айда балиғатқа толмаған 16 сәби шетінетті. Жиында ауданның бас дәрігері сөз естіді. Жеңіс Шылбынұлы денсаулық саласы салғырттықты кешірмейді деп, аудан әкіміне бұл бағытты қатаң бақылауға алуды тапсырды. Главного врача. Мен сон причинасын түсінбедім. В чем дело? Біз оно или разобраться должны? Или бізде мамандар жетпей ма, специалистер? Или ма туған аналармен дұрыс жұмыс жүргізілмей ма? Сон меған есебі причинасына да пойдет. Если ма деньги жетпесе, тогда может оқыту керек па? Соның бәрін это настораживает цифра. Я сейчас не прошу ответа, да, но я прошу вот разобраться. И Аким района тоже я прошу обратить внимание. Хорошо. Стоите, не надо сейчас отвечать. Жиыннан соң аудан әкімі азаматтарды қабылдады. Оннан аса тұрғын келіп, жер үй кезегі жәрдемақы жайын сұрады. Жалпы ауданның есептік кезеңін халық қанағаттанарлық деп бағалады. Ал биыл жергілікті билік өнеркәсіпті өрлету, инвестиция тарту, әлеуметтік саланың жұмысын жүйелеуге баса мән бермек. Кәмшат Мұхамеджан, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Ұйғыр ауданынан. Биыл Кербұлақ ауданында жылына 1 миллион 200 мың тонна цемент өндіретін зауыт қолданысқа беріледі. Орталықтың ашылуымен 500 тұрғын жұмыспен қамтылмақ. Сондай-ақ жарық энергия серіктестігі Көктал өзенінің бойынан қуаттылығы 8,16 мегаваттық су электр станциясын тартуда. Күреңбел аймағындағы былтырғы жетістіктер мен биылғы жоспарлар аудан әкімінің есептік кездесуінде баяндалды. 9 жолдың торабында жатқан асықты Күреңбел өңірі өткен жылдан табыспен шықты. Өнеркәсіп өндіріс көлемі 3 миллиард 962 миллион теңгенің өнімі шығарылды. Аграрлық саладағы өндірілген өнім көлемі 43 миллиард теңгеге жеткен. Оның ішінде 125 мың тонна ет экспортқа шығарылған. 89 мың гектар жерге дәнді дақыл себіліп, 193 мың тоннаға жуық астық қамбаға түсті. Осылайша шаруалар кірісі жылдан жылға еселеніп өсіп келеді, деді аудан әкімі өз есебінде. Өткен жылы аудандағы ауылшаруашылық тауар өндірушілері 441 миллион теңгеге 45 жаңа ауылшаруашылық техникаларын сатып алды. 2019 жылы ауылшаруашылық мақсатындағы жерлерді электронды картаға енгізу жұмыстары жүргізіліп, оның нәтижесінде 124 мың гектар егістік жер, 375 463 гектар жайылымдық, 6105 гектар шабындық жер анықталды. Күреңбел аграрлық аймақ болса да құрылыс саласы қарқынды дамып келеді. Былтыр 7652 шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Яғни 85 отбасы баспаналы болды. Бұл үрдіс 2020 жылы да жалғаспақ. Биыл аудан орталық Сарыөзекте 50 тұрғын үй мен көп қабатты 40 пәтерлі үйдің жобалау жұмыстары аяқталды. Үш
Өңірде атқарылған істер айтарлықтай көп. Әйтседе көңіл бөлінетін мәселелері бар. Бірі көгілдір отын. Бүгінде аудан орталығы Сарыөзекке үлкен қысымды газ құбыры келген. Алайда табиғи газ жүйесі ауыл ішіне тартылмаған еді. Биыл бұл жұмыс қолға алынып, сарыөзектіктер газға қосылады. Ал қалған 24 елді мекенге газ жүйесі жоспарға сай кезең-кезеңмен жүргізіледі дейді аудан әкімі. Жалпы Кербұлақ ауданында бұрыннан келе жатқан маңызды мәселе бар. Ол ауыз су. Ауыз су мәселесін шешуде жоба жасалынып жатыр. Бүгінгі күні экспертизада. Қалай шығады? Жаңағы облыстық бюджетке қаржы бөлу үшін заявка береміз. Бұл өзі көп жылдардан бері шешілмей келе жатқан сарыөзектің проблемасы. Енді жаңағы Онжас, Талдыбұлақ деген ауылдардың проектілік сметалық құжаттары дайын. Оған қаражат бөлінді. Биыл орталықтандырылған сумен қамтамасыз етіледі деген үміттеміз. Басқа 60 елді мекеніміздің жетеуінде бүгінгі күнге орталықтандырылған ауыз су жоқ. Оған жобалық сметалық құжат жасау үшін қаржылық заявкасын бердік. Биыл сол мәселелермен айналысамыз. Кадр тапшылығы бұл аймақтағы тағы бір күрделі мәселе. Әсіресе білікті медицина қызметкерлері жетіспейді. Аудандық орталық ауруханаға невролог, педиатрлар ауадай қажет. Сондай ақ педагогтар да тапшы. Мәселен, өткен оқу жылында 102 мұғалімнің орны бос тұрған. Мектептерге ең алдымен математика, физика, химия, орыс және ағылшын пәндерінің мамандары қажет. Білім саласы басшыларының жатпай тұрмай айналысатын жауапты жұмысы осы. Облыстық мәслихат хатшысы Сұлтан Дүйсенбинов аталған кемшіліктерді ретке келтіруді тапсырды. Аталған кемшіліктерді ескере келе Кербұлақ ауданының әкіміне, жергілікті атқарушы органдарының басшыларына шағын және орта бизнесті дамыту мақсатында жаңа инвестициялық жобаларды ұсынуды, ірі қара мал етін экспорттау мәселесіне және тауарлы сүт фермаларын құру жұмысын жандандыруды, құрылыс жұмыстарының көлемін арттыруды, қысқы жылыту маусымының өз деңгейін өтуін қамтамасыз етіп, елді мекендерді көркейту, абаттандыру санитарлық тазалық айларын өткізуді, алғашқы медициналық санитарлық көмектің сапасы мен қол жетімділігін жақсартуды ұсынамын. Аудан әкімі 2019 жылдағы әр саланың жетістіктерін тізіп, алдағы жоспарымен таныстырған соң тұрғындар көкейіндегі сауалдарын қойды. Әуелі ұялы байланыс сапасы төмен екені айтылды. Дәрігерлік медпункттердің жағдайы, көшелерге түнгі жарық шамдарын орнату және жайымдылық жер бөліп беру сынды бірқатар сұрақ қойылды. Аудан әкімінің қорытынды есебінде көтерілген мәселелер талқыланып, тиісті орындарға міндеттер жүктелді. Ал есеп соңында Махаббат Сәдуақасұлы аудан азаматтарын қабылдады. Елдана Серікбайқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Мұқағали Мақатаевтың туған күнін тойлау басталып кетті. Хан Тәңіріміз балағының туғанына биыл 89 жыл. Жылдағы дәстүрмен ақпан айының басынан-ақ ақынға арнап шаралар өтеді. Соның алғашқысын Сәкен Сейфуллин атындағы облыстық әмбебап кітапханасы ұйымдастырды. Еске алу кешіне Мұқағали танушы Дүйсен Аңсабаев, ақын Жангелді Немеребай және бірқатар ел ағалары мен оқушылар, колледж студенттері қатысты. Басқосу алдымен ақынның өз дауысымен оқылған өлеңмен басталды. Оның өмірі туралы қысқа бейнефильм көп ұсынылды. Сөз алған ел ағалары ақынның өмірі мен шығармаларының мән мағынасын астарын ашып жастарға жеткізді. Мектеп оқушылары ақын өмірінен кішігірім көрініс қойды, артынша өлеңдерін жарыса оқыды, рухани азық алды. Кез келген адам Мұқағалидың өлеңінен өзінің өмірін табады. Жалпы өмірдің жақсылығын, жамандығын, әділеттігін, әділетсіздігін бәрі Мұқағалидың өлеңдерінде бар. Енді өзіміз Мұқағалиды оқып өстік, жастанып басымызға өстік, туған жерінде де болдық. Енді бүгін ақпанның алғашқы аптасынан бастап, енді бүкіл қазақ даласы тойлап жатыр. Бүгінде мынандай осындай іс-шара болып жатыр екен. Жастар, студенттер, оқушылар өлеңдерін оқып жатыр. Бұл кештің мақсаты Мұқағали Мақатаевтың жаңағы туған күніне орай ұйымдастырып отыр. Яғни сол ақынның өлең жырларын жаңағы насихаттау, ол ақындар туралы жастарға айту, еске алу болып табылады. Барлық аудандық қалалық кітапханаларда Мұқағали Мақатаевты еске алу, кездесу іс-шаралары басталды. Бұл жыл соңына дейін де жалғасатын болады.
Лепса ауылдық округіндегі Ушинский орта мектебі енді мүмкіндігі шектелген балалардың білім алуына мүмкіндік береді. Ауылдан шыққан жеке кәсіпкер білім шаңырағында 2-1-де 16 сыныбын ашып берді. Қазіргі таңда мұнда 10-нан аса бала жаттығып ем-дом алып жүр. 16 орталығы Лепса ауылдық аймағындағы мүмкіндігі шектеулі балалар үшін қолайлы болды. Енді олар аудан облыс орталығына бармай-ақ, дәл осы жерде жаттыға алады. Мұнда жоғары білімді дефектолог, психолог және логопед мамандары жұмыс істейді. Бұл балаларға арнайы жоспар құрылған, кабинетін жұмыс циклограммалары бар, арнайы жасалған. Сол уақытқа қарап балаларды қабылдаймыз, специалистер қабылдап. Әр балаға арнайы жоспар құрылған, мүмкіндіктеріне қарай, солай ерекшеленген жоспармен жұмыс жасалуда. Мамандардың айтуынша, мүмкіндігі шектеулі балалардан бөлек басқа да жандар орталық көмегіне жүгіне алады. Мәселен, мектептегі оқушыларды арнайы мамандар бақылау әдісі арқылы қадағалайды. Ерекше арнайы жұмыс қажет ететін оқушы болса, онымен психологтар белгілі бір уақыт аралығында жұмыс істейді. Енді мектебінде психологтарды атсалысу түрде жұмыс жасап жатырмыз. Әлде болса да жұмысымызды жандандыра береміз. Жаңағындай сол тағыда бізге бір штат мысалға массажист болатын болса, мысалы өте жақсы болар еді дегенім ғой. Лепса ауылдық округінде бүгінгі күні мүмкіндігі шектеулі 12 бала бар. Қазір олардың барлығы да осы орталыққа келеді, ем-дом алып жүр. Тек массаж бөлмесі мен арнайы маманы жоқ. Мектеп басшылығы болса, жақын арада осы мәселе шешімін тапса деп отыр. Рахат Рахымжанов, Айдос Халиев, Жетісу арнасы, Сарқан ауданынан. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.